Бекболат Тілеухан, Алла Тағала бізге Назарбаевты берді. Білмеймін, шын айтамын, бір кездері менде Назарбаевты түсінген жоқпын. Ей, алдық қой тәуелсіздікті. Енді бәріміз қазақша сөйлемейміз бе? Қашанға бірудің көңіліне қараймыз, ұру керек қой деп мен де айттым жігіттер қыздар. Сосын Украина мен Қырғызстан бұрқ ете қалған кезде мен, Нұраға, кешіріңізші, оказывается, сіз білген екенсіз, мен білмеппін дедім. Әрине, ол жек көргендік емес, жастық, жалын, ақмақтық, асығыстық шайтанның ісі деген бар. Ақырын басып, анық бас деп абай айтқан. Әсіресе жастар, сіздерге керек. Білуіңіз керек, айтуыңыз керек. Біз армиямыз керемет болып тұрған мемлекет емеспіз. Біз империя емеспіз. Біз кеше ғана құлдықтан шыққан мемлекетпіз. Не ғұрлым сіздер мықты білімді болсаңыздар, сол ғұрлым Қазақстан мықты болады деді қоғам қайраткері жастар қауымын білімді болуға шақырды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.